Республикасы 200 yıllıklardın boyunda turistlerdi özünün kurortlarımın yarasık emyenlik müyüslerime kızıksındırıp keledi. Kırımının avasımın tınıs alğan adem, yaşaudun kuanışımın tınıs aladı. Deydiler sosu yurt yoklağanlar, öktümlük pen yarım aral aqında. Kırım Rusiyadın ınjısı boladı. Kırım yarım aralı, burnan alıp özünün tarihimin, estelikli yerlerimin aylaq bay. Волшебный край, а чей отрада? Все живо там, холмы, леса, янтарь и яхонт винограда, долин приютная краса, и струй, и тополей прохлада. Александр Сергеевич Пушкин. Бахчисарайский фонтан. Крымның Бахчисарай қаласында әуелде Крым ханларының резиденциясы болған. Ерте заманларда мұнда ерейлердің ханлық династияларының бірнеше арқасы яшаған. Soluk hanlık sarayı sülüdü gözünün yağını alıp duradı. Han sarayının azbarında yarasık şeşekeyler, infantanlar kelgen turistlerin eslerin özüne karatadılar. Erte zamanlarda han saray yangan da etken, bir neşe kere remont etilgen, ama onun birinci kebi tek 20-şı ömürde yanlandırılgan. Burundan alıp balenşe tavarıqlarma baylanıslı bolgan han sarayda, yer dünyadan mınlağan ademler süyüp yoklaydılar. Onun mekanları Osmanlı arhitektura kebinde kurulganlar. Ol Bakçisaray tarih kulturalık em arheologiyalık muzey zapavetniktin sanına da kiredi. Han saraydın içinde Kırım hanı Dilara Bekeşke bağıslap Fontan Slöz dep atalgan estelikti de kurgan. 1820 yılda danklı orus şairi Aleksandr Puşkin Bakçisaraydı yoklagan zamanda onun hakkında Bakçisaray fontanı degen bayamadı da yazgan. Onun içinde Kırım Tatarlarının tarih ve madaniyat muzeyi bar. Hanlık sarayı Çuruk Su'dun sol yağasında orınlaşkan. Sosu kompleksin sanını hanlık keru em kubula kapıları, bas korpusu, garem, hanlık kazan peşi, kitapxana, hanlık meşiti, pers bauları, Dilara Bekeştin meyiti, sarı gözül amamı kredler. Yarım aralıdığın sölügü Евпатория қаласының бұрынғы tarihlik estelikleriniin birisi Otun Bazar Kapası Madaniyat Etnografiyalık Ortalığı boladı. 1666 yılda kaladı yoklağan Türk Elgezeri Evliya Çelebi'nin ilmi kılıklarında yazganına tayansak, sosu kaladın 5 kapısı bolgan. Burunu ağaç kapıları Sölüde Bazar'dan ortasında turadılar. Avelgide sosu kaladın atı kezleu bolgan. Otun Bazar Kapası'nın mekanı Ale 15-ci ömürde kurulgan. Uzaqtağı yıllarda onun kapıları bir neşe kere buzulgan da bulgan, em 2003 yılda milleti üşün yanaulu yegit bayır epşilerden yardamımın mekan etna kepti yanırtılgan. Sosu Berkütpedin birinci şarlağında öz restoranı da bar. Ekinci şarlağda Alemet muzey orınlaşkan. Onda Kezleu kalasının orta ömürlerdegi maketimin tanıspağa bolamız. Sol makette ar bir oram, ar bir üy, қаладын ярасып мешітлері ару көрінеділер. Макетті бұрынғы карталарға негізленіп, тарихшылар, ем дизайнерлер 2 yıldın бойында түзгенділер. Музейдің іргелерінде Қырым ханлығының малдың терісінде суретленген орта өмірлердегі картасын, көшпелі түрк халқлардың этногенеалогиялық байтерегін, даңқлы адамдарының дұрбатларын, міллет киімлерін, алат садақларын көрмеге боламыз. Сондай болып халық ұсталарының өз қолларымен өрнектілер қондырып еткен ярасық тепшеклері, шөлмектілері, құмғанлары, емтағы да көп басқалай қазан пеште қолланылатыған алатлары бізді икон сейірге қалдырды. Музейдің ішіндегі макетке қарасақ, бұрынғы Кезлеу қаласында күн туардан қызарып шыққан күн көңілді көтеріп яшауға күш береді. Деңіз толқынларының дауазымен ежулескен таң маңындағы азанның сестері Koz aldığımızda sol orta ömürlerdegi şaklarda akeledilir.
вами макет средневековой крепости Кезле. Такое название наш город носил во времена Крымского ханства, и свою историю берет в середине 15 века, когда во время правления хана Менгирея здесь возводится первоклассная крепость. На то время занимал второе место по своим размерам и уступал лишь столице Крымскому ханству, городу Бахчисараю. Здесь проживало около 20 тысяч людей, среди которых были крымские татары, караимы, армяне, греки и другие народы. Крупный торговый ремесленный центр с прекрасной гаванью выполнял функции морских ворот государства, соединяя Крым с портами Черного и Средиземноморского морей. Оның қасында Джеваль рестораны да бар. Сол ресторан Крым татар стилінде құрылған бутик отель болады. Bu Bek Balaban iş, Dilara Hanım o özü yaptı. 90'dan yılgan yığan materyallar ve son müzey yaptı. Tamarımız biz teren, burunlu kosteri. Evet, bizim Türk halkını Bek tarih var. O tarih bu tarih bek meraklı tarih. Kezlevde evvel adını Evpatoria evvel adı. Bunda bek çok kulturalar var. Yahudiler, Hristiyanlar, Hayrimler, Karaimler ve bunda beraber yaşadık. Bu asabası. Bizim babalarımızın asabası. Onun için asabası toplamak için bunda yapalar etnik restoranlar. Restoranda bunda вот фонтанлар, различные там тарелки, фильджанлар, о бунда костерелер. Bu Bek Balaban iş, milletli dostluk için kustereler. Bunda Bek çok Kırım Tatarlar yaşaylar. Kezlev Nogay başkalası Kırım'da. Bunda hanlıkta zamanlar, bunda başkanlık oldu. Bunda Han Cemin'de Хан Крым Крым ханы мында өзіне сөз алды, ханлық еткен вақытта таққа отырды. Енді болса, хабарымызды сөзі ярасық ярым аралдың бай топонимиясы ақынды бардырайық. Биік қара су судың ағасында Аққая археологиялық естелік жерлескен. Алимдердің тергеулеріне көре Сосы таудың етегінде бірінші адем яшау сүрген ақында белгілі. Баленші еллер артта тауда ұзғарылған қазылмалардың тамамында бұй ерді бұрынғы скиф төбешіклерді табылғанлар. Таудың қасында 800 еллық еменде елдің қайсы шағында да елемікпен әжуілеп тұрады. Өмір бойы сосы қырым юртын сансыз алымлер тергеп келеділер. Әм әрдайымды өзлеріне көп яңылықларды ашадылар. Алимлерді, журналистлерді, емгезушыларды Қырым Ярымаралы көптен бері қызықсындырады. Солардың бірісі мен өзімде боламын. Неге десең, менің мүлетімді де әлі орта өмірлерде Қырым ханлығымен көп тарихлық айқасулар байланыстырадылар. Сол затақында топонимияда ашық беркітіп тұр. Олай дегенім, Қырым шөлігінде кеңге айылған яшарлық юрттардың, ярасық өктем таулардың Арамастан толқынларын оқсытып аққан сулардың, ем құйылмалардың атлары да ашықтан ашық беркітеділер. Айтпаға бурулча, алма, бодырақ, фундуқлы, ем тағы да көплеген сулардың, ем ауылардың атлары юк қардашылықларымыз ақында айтадылар. Ноғайдың найман, бодырақ, қамбар, қоңырат, байдар, сейіт, орақшы, қанғылы, ем тағы да көп басқа тұқымлары Ерте заманларда Қырым юртында кең жайылған болғанлар. Қырымда болғанымызда Красногвардейск районының Октябрьская юртын жоқлап, Ярымаралдың еркін шөлігінде яшайтан Шевкет Абдурахмановпен хабарласпаға сүйдік. Әуелде сол юрттың аты Биюк онлар болған. Шевкет ақай
Дастархан Кут бойында бұрын яшау сүргін Эмбуунде өз әйелдерімен яшайтаған замандастарымыз ақында қызықлы хабарлады. Құрым ярымадасы 3-ке 4-ке бөлінеді. Керіш тарафы сон бияқта Тархан Кут дейлер. Кезлеу, кезлеуіне тарафы бияқта Жанкой, Ескі Құрым. Мені бабам, анам Тархан Кут тарафта Байқият көйінде туылған. Ана анда туылып өскен, соны оқыған, неткен агроном болып шалышты, евлендилер. Но мен Өзбекстанда туылдым. Анда депортация олды тапысы, 49 сенесі. Мен 49 сенесі Өзбекстанда, Фергана облысында туылдым. Біз 5 бала едік, 5 доғымыш, но енді çok вақыт, көп вақыт өтті. 5 doğmuştan tek ben kaldım ve kız kardeşim de var. Aytacağım, ben bek nete kızıkaydım şu tarihimizin bilmege. Babam her daim aytaydı. Bayqiyat köyü, son komşu köyler hakkında nasıl olaranda yaşagan, nasıl adetleri bar edi. Son ben yaşlığımda muzika mektebinde bardım. Şu vakti babam her daim bir türkünü eğer sorasam onu tarihin aytaydı bana. Şunu şaytıp ana muzika mektebinde çalıştım. Son bir 30 yıl kaçı toylar, Kırım Tatar toylarını çaldık. No, ben bugün geçi şu Nogay tilin, Nogay türkülerin bir süyemen. Ana internette Nogaylar Stavropol'da, Kavkaz tarafta yaşayken onu bildim, kızıkıp, internette tabıp, bir iki üç tane türkünü de öğrendim. Bu yerlerde, bu yurtlarda müne üç türlü subet nasıl yaşaylar Kırım Tatarlar, tatlar, yarı boylu, hem çöl nogaylara. Nogaylara. Müne çöl nogaylara akında aytkan zamanda kayda yurtlardın atları saklanlandı, avelde, evelde, kayda yurtlar bolgandı çöl nogaylarda, atları. Şimdi önde o koyların atları deniştü, ola bizler eski adlarını bilemiz de. Buna Тархан Кут yarım adasını alganda buna bunda 5 koy hakkında yazılgan. Buna da şu tarihten alıp. Bayqiyat babamın koyu. O denizin yanında Bayqiyat. Kırgız Kazak degen koy bolgan. Son 30 koy var. Tokjol degen. Tuvaka adları. Buna bunda şu bizim tuğanımız kitap yazacak mağın. Korantanız hakkında malumat beriniz degende men yazıp bergen edim. Bütün şu doğmuşlarımız hakkında o bizde tekrar tuğan ola bu kişi. Endi o rahmetli oldu. Ana bu kitabını o çıkardı. Tab 13. senesi. Bana isteseniz bana şu başka şu köylerin adlarında bana türküde de aytarman. Ama sizden sorumlu Sürtanım Kırım'da bugün gündü mana çöl nogayların sanı kalaydı. Evvelden alganda nogaylar köplük bolgan. Yalı boyuman orta yolak olar bek köp bolmagan. Evet. Ana Kırım'ın oң tarafı, sol tarafı, törü hepsi nogaylık bolgan. Evet. Şimdi de endi zaman deŋişti temiz nogay tilinde biz bek ayta almaymız. Çünkü biz Kırım Tatarlarga karaymız endi. Tarih bizim tarihimiz böyle olup çıktı, Kırım Tatarlarla yaşaymız. Evet. Şimdi de men bellesem nogaylar köptür. Men şay oylayım. Çünkü na toylarda bolamız. Son na türkülerin neni alganda bek köp nogay türküleri, no adetlerimiz bar. Karşı. Karşı. No tilimizin evet tilimizin alganda 89 senesi kelgen bolsak endi şive degen şey kalmadı bizde. Temiz nogay şivesi bar edi evvelde. Temiz nogay tat tili bar edi. Son yalı boyu tili bar edi. No hepimiz biz Türk grupasına karaymız. Onun için tilimizin anlaymız bir-birimizbe. Böyle temiz nogayça endi biz lap ete almaymız. No taqdirimiz şay bolup çıktı. А мен өз тамырларыңыз хакында айтсаңыз экен, чөл ногайлары кайдан келгендер болар Кырымга? Ну, мына бир тарихны алсак, ногайлар
Olar tap Çingizhan'dan evvel bolganlar mında. Evet. Ноғай деген не болған, башлық болған. Сон олар Чингисхан ордосы келген соң, оларға қосылып жеңіп кеткенлер. Ана мына мен түркіде айтармын, Қырым ханлығы әскерін шоқ Тархан күтті тұта екен Темиз Ноғайлар. Тархан деген сөздің манасы Қыпшақ сөзінен алынған. Налогтан азат етілген, налог бермей олар. Қорантасыма яшайлар, бала шағасыма яшайлар. Тек шо женке азырлық онда. Епші азырлық бола, аскер азыр. Бияқтан Қырым ханлығы, ана бияқа бара жақымыз, сөз келім, ояқа бара жақымыз дейсе, сеферге аман азыр тұрайген болар. Анда орда, нашындығы Қырасына перекоп, ескады ор. Ор қапаға барып, ну, Қырымның ауызы дейлер. Ор қапыға барып, шо әскерлер топланып, женке кете екенлер. Ана бұ аққында нелер де бар, түркі де бар. От, ай долайым деген. Ай долайым деген шо әвелді бек бір бүйік полководец болған. Шо полководец әскерлерінің башылығы болғанда. От, де, бияқтан Қырым ханлығынан бұйрық келген соң, әзірлене келер. Ана сон әскерлер епсі топланып, атларыма кеткенде, шо көйлерін арын айтып, не ай долайым деп шо оршыны нетіп, көтеріп кетекенлер де, біздің башылығымыз деп. Қырымда мына сіз бір айылдай болып яшайсыз, ялы бойлы тат чөл ноғайлары. Мына араңызда не байланыслар болады, тойлар затлар етесіз бе, бір-біріңізден қыз алып, қыз беріп, құдағи болып? Шынды бек мабет яшаймыз. Әвелгі кебі, әвелгісіндей ондай ноғай тат қыз алмай еді, тат жігіті ноғай қыз алмай еді. Шынды ондай ши жоқ. Шынды епсі бір милетіміз, тойларымыз яқшы өте. Олар бір ши бар, барған сайдын теміз каларитіміз жойлайдыр. Ана, мына мен чалғыжымын, тойларда чаламын, білемін. Әвелде яқшы-яқшы аваларымыз, ескі аваларымыз бар еді, қартларымыз діңлейді оны, қадіріне етеді. Шынды яшыларымыз башқа милетлерінің музыкасын заказ етелер. Шайтып қарышып кеттік, но кенеде мені шаншым Камил, яваш-яваш тікленерміз, өзіміздің милли әдетлеріміздің, милли мәдениетіміздің біз көтерерміз. Енді мына сізге тілек чыңларыңызды, шөл чыңларыңызды естіңіз де бізге. Яқшы. Деген ярым адада Қадеми вақыт болған заманда Қырым ханлығын әскерін Ноғайлар тешкіл еткен Ай менім жесур ноғайы Қырым ханлығын әскерін Ноғайлар тешкіл еткен Ай менім жесур ноғайы Әскері атқа мінгенде Сеферге кеткен жолдар тітірегенде Душманларымыз бек қорқан Жерлерін ташлап қашқан Ай сенің оғай әскері Душманларымыз бек қорқан Жерлерін ташлап қашқан Ай сенің оғай әскері Әскері, айгыды ноғай әскері. Әскері, айгыды ноғай әскері. Көйле
айтқанда, Жесур милетні еслеп аңғанда, Истесеңіз айтайым, шо көйлерні атларым, Аймерим ноғай көйлерім. Истесеңіз айтайым, шо ноғай көйлерім, Аймерим ноғай көйлерім. Эй, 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 көйлерім, Айгыды ноғай көйлерім. Эй, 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 көйлерім, Айгыды ноғай көйлерім. Құрылы қыпчақ, бай жолчақ, Аштархан ораз, құдай құл. Алчын ташке бай қият, Жарылғаш ман чағылдай, Ай менім бүйік арханым. Алчын ташке бай қият, Жарылғаш ман чағылдай, Ай менім бүйік арханым. Эй, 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 тарханым, Айгыды менім тарханым. Эй, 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 тарханым, Ай бүйінгі тарқаны, Айгыды менім ноғайым, Айгыды менім тарқаны, Айгыды менім ноғайым, Айгыды менім тарқаны. Фольклор ақында айтқан заманда, мәне сіздей болып, чөл ерларын ерлайтаған Бар ма мында басқа ясекондарымыз, сақамандарымыз? Ну, барлар, ну, тап әвелгісінде туыл. Ну, бүйік артистлеріміз бар мына, Делавер Османов. О, бек ноғай түркілерін прогресс еті. Ноғай бейтінде, ноғай түркілерінде, о, ең яқшы айтқан о, біздің артистлеріміз ішінде. Әвелді әбет, тап әвелгі заманда ашықлар болған тойларда ерлағанлар, сон бір-бірімен олар шо бейтмен аңнашқанлар, қызлар, яшылар. Шынды әбет о шелер йоқ. Ну, есімізде мұна қалған түркілерін әслеп айтамыз, білеміз ке шо ноғай түркілері. А сіз өзіңізді Қырым полуостровта ярым аралда ноғай екеніңізді қай заман білгесізді? Мен яшылығымнан анам бабам біздер ноғаймыз деп айтқан еді. Сон үшін ана ондан бетін мен білем со ноғай екенімізді. Әбет тамырызын егер сүрістіріпсек, о Тархан Күт ана бағана айтқандай Қырым ханлығын әскері болған, оның сүрістіребесіне тап Чингіз хан вақытыне шыға біздің тамырымыз. Ана бек қадеми вақытты. Ана оның үшін анам бабамлар теміз ноғай тілінде лап етеді. Шо түркілерін олардан өгірендім. Сон бияқта әбет неден литературадан да алып, бүкін кечі бек істеймен шо біздің ноғай түркілеріміз жойылмасын. Мына той шаламыз, бек істеймен шо қалқымыз ешсін, авалары бар, күреш авасы бар, башқа авалары бар, қалақай авасы бар. Сон әр бір түркіміз бек бір маналы яшайыштан, тарихтен алып айтылған. Тойларыңызды дұған тілді етесіз бе? Тойларды мұш етесіз бе? 44-ші сене кеші теміз, өзіміздің тілімізде өтеді тойлар. Сон ояқта біз 45 жыл башқа ерде болдық, тіліміз біз Өзбекстанда болдық, Оралға түштілер, башқа ерлерге. Бізлер декаран тіліміздің Өзбекшеге де айландырдық. Мында кегенісін тек бізлер ноғаймыз деп шықмағы болмай, шүркінші. Ноғай тілі болса да, ноғай тойы болса да, келелер еркес татлар, ялы бойлар, әпіміз қатнашамыз. Тіліміз бір, бір қырым татар тілі бізде. Біз айыры, йоқ, анау ноғай тілі болсын деп айта алмаймыз. Анау адамға бір үрметсілік болажақ. Олла, ана, мен бана айттым, кенеде шо қырым татар түркілеріміз, ноғай түркілеріміз тойларда барған сайтын аз айтылы. Мен бек істеймен шо сақланып қалсын, торынларыма да айтаман. Олла, бұ тіл мәселесі бек қиын. Чөнке бала десантқа бармаздан әвел үйде өзінің тілінде лафете. Десантқа барды, башқа тілде лафете.
мектепке бармасын мутлакта. О мәселе кыйын бирас. Качан өзүбүздүн үкмөтүбүз болор, качан өзүбүздүн милли мектептерибиз болор, ошо вакытта тилин сакламак мүмкүн. Олла мен да бир шиге тажрибеленемин. Мына чингенелерин алайык. Не ветаны бар, не үкмөтү бар. Өзүн тили менен алып кетет. Демек бизлер ана бабаларым, ана баба кабатлыбыз. Тилибиз жойулганына. Bizler mana başka yerde yaşayan bolsak da ana baba bizden talap etedi. Bosagadan kirdin, özün tilin Kırım Tatar tilin de lap etti dep. Şonun için biz joymadık tilimizni. Demek olarda bek disiplina kattı. Ana olar gajır güjür özün tilinde lap etti, özün tilin dinin saklap kaldılar. Milletin saklap kalacak şey iki şey. Din ve til. Ana biz şimdi Allah'a şükür dinimizin sakladık. Camilerimiz var. Cuma namazlarına baramız. Sonra Müslüman bayramları, Kurban bayramı, Oraza bayramı, Oraza tutamız. Hepsi o din taraftan pek yakışımız. Yani o tilge kegende bir tili tekrar kıynalamız. Gene de özüm kabatlı men. Yani torunum kele, men Rusya alap ete, men özüm tilimde alap etsem, endi tercüme et, perivedi de. Onday vakti men jılağım kele. Çünkü ben Karpabası torununa inastranız bulup kaldım. Kene de samokritişini bulmak gerek. Aylan düşünüp karasam, ben uzun kabatlı ben. Ana o babadan ben talap etmedim. Mekteke barsan da yüge kırgensin lap et, deyip talap et almayma. Ana son balların da soruların başka tilde lap et. Şevket Akay, mine siz gerçekten köyde çölme koyların sanı kalay. Ne şey oldu? No, neden Kırım'a kaytıp kegen son bek ne karıştı temiz noğay koyu deyip ayta almayman. Noğaylar köp, yalı boyu neler de bar. Köp koyu da. Da, tatlar. Karıştan. Ola sizler eğer ana vaktiniz bolsa noğaylarını köpçe koreymen deseniz ana Tarhan Kutke Kezlev'in yanında İsmail Gasprinski degen ne bar? Mikrorayon. Ananında noğaylık. Olar prinsipialna şu bizim tuğan yerimizge deyip kaytıp gelirler. Anay babayın doğmuşları alam ta 95 yaşında alam var. Olar ana aseret özün koyuna gelip anda yerleştiler. Em anda men barsam ratlanaman özüm tilimde alap etemen. Men daha bir şeye gurulanam. Noğay kalkı bek bilgiye ıntılgan. Em materialin tarafından olar yakşı yaşaganlar ayvancılık yerinden uğraşkan boğday arpa yal boylar biraz öyleşige tıkarı boğanlar. Mela söz genim olar ne tütün ostırgenler, no tütün aşalacak şey değildi. O ne et, yağ, süt boğday ne hepsi mında boğan. Olar açlıktan mında kelip şu meyvelerini değiştirip armut almasını bizge değiştirip dada ketişayt keşingenler. Son böyle mına alimlerimizin alsak köpsi noğaylardan Bekir Çobanzade bolsun, başkaları Çelebi Cihan de olar noğaylardan bolsun. Çünkü noğaylar balların okutmağa şarayt bolgan. Alı bolgan, akçısı bolgan, ne bolgan. Şunun için mına Kırım'ın sonu vaktilerini alsak Fevzi Yakubov, belki Eşkendirsiz, üniversite başlığı. Ana o Tarhan Kuttan o. Babamlarga tuğan bola. Ana o kişi dedi Özbekistan'da şu institutun başlığı bolgan. Şu institutun bir yaka köçürüp ana köpsi 90% Kırım Tatarlar anda okuy. O erdaim aytaydı. Bizler Kırım'nı kavga davaman sporman almayacakmız. Biz Kırım'nı tek bilgimen alacakmız. Şunun için bilgiye ıntılınız dep şaytıp vesiyet etip ketti. Mana şunda ulu Çingiz Yakubov şu başlık olup çalışa. Şoğa men bek gurulanamın. Thank you.
sırastık, yas yürek tapınıp, sezdi o nasıp. Külüp sen mağa, sözünde aytın, yangan yürekke kuvanış saldın. Ahtı yangur yavadı, kene de sen istesin. Günler ozup ketedi, esten sen gitmesin. Kattı yağmur yağadı, kene de sen istesin. Günler ozup ketedi, esten sen gitmesin. Ala közlerin, aytkan sözlerin, keşede kündüzde oyum sen menim. Yanıp küyemen, yuğu tapmayman, sensiz günümde yokka sanmayman. Kattı yağmur yağadı, yine de sen istesin. Günler ozup ketedi, esten sen gitmesin. Kattı yağmur yağadı, yine de sen istesin. Günler ozup ketedi, esten sen gitmesin. Murat etmege, sağa raspağa, ekemiz birge nasip tapmağa. Tek bu dünyada sensiz yaşayman, yağmurman birge men de yılayman. Kattı yağmur yağadı, kene de sen istesin. Günler ozup ketedi, esten sen gitmesin. Kattı yağmur yağadı, kene de sen istesin. Günler ozup ketedi, esten sen gitmesin. Esten sen gitmesin. Esten sen gitmesin.